Саламатсыздар құрметті көрермендер, 105-ші сеп, 5-ші сынып математика тамыры баспасы. Теңдеуді шешіңдер делінген. Шығарып көрейік. Біріншісі 12x тең 60. 12 көбейт x тең 60 деген сөз. Көбейткіштің белгісі x-ті табу үшін көбейтінің мәнін бөлеміз. Екінші көбейткішке 12-ке. X тең болады, 60-ті 12-ке бөлсек 5 болады. Мұнда апарып 5-ті қойып тексеріп көрсек, 5-ті 12-ке көбейтсем 60 шығады. Тағы 4-тісін шығарайық. 2x минус 15 тең 13. Бірінші мұнда бізде 2x көбейтінді белгісіз, осыны 15 пен 13 арқылы өрнекте болайын. 2x тең болады. 15 мұнда жерді азайту болса, екінші жағына қосу болсады. 13 қосу 15. 2x тең болады. 13-ке 15-ті қосса 28. Тура жаңағы бірінші есептегідей болды. X-ті табу үшін 28-ді бөлемін 2-ге. X тең болады. 28-ді 2-ге бөлсек 14. Сонымен 14-ті апарпында тексерсек, 2-ні 14-ке бөлсем 28, 28-ден 15 алсақ 13 шығады. Тағы 6-сын шығарайық. 130 азайту 4x тең 70. Мұнда азайтқыш белгісіз. 4x-ті табайық бірінші. Тең болады. Азайтқыштан азайтындың мәнін азайтамыз. 130-дан 70-ті азайтам демек. Демек 4x тең болады. Азайтсақ 60 болады. X-ті табу үшін 60-ті X-тің алдында тұрған 4-ке бөлемін. X тең болады 15-ке. Мұнда апарып тексерсек, 15 апарып қойсақ, 4-ті 15-ке бөлсем 60, 130-дан 60-ті азайтсам 70 шығады. Тағы үлесін шығарып көрейік. 8-сін 9y минус 89 тең 55. Мұнда қазірші 9y-ті белгісіз деп ойлайық. Азайғыш 10 табу үшін азайтындының мәніне азайтқышты қосамыз. 55-ке қосамыз 89-ды. 9y тең болады. Қоссақ, бір үлесін берсек 90. 90-ға 54-ті қосса 144 болады. Y-ті табу үшін 144-ті Y-тің алдында тұрған 9-ға бөлемін. Y тең болады. Бөлейік 144 бөлу 9. 14-тен аламыз, бірден береміз. 9 азайтайық. 5 түседі 54. 6-тан береміз 69 мүлтір демек 16 болады. Орнын апарып тексерсек, 16 мен 9-ді көбейтсек 144 шығады, 144-тен 89-ді азайтсақ 55 шығады. Тыңдағандарыңызға рахмет, сау болыңыздар.